сіздерге енді алдындағы 2 күннің сабағы жайында жаңағы көріп алғансыздар уже деп ойлаймын. Бірінші күн біз әйел адамның өзінің жаңағы қандай бағытта іс-әрекет жасау керек екенін нақты 7 қадаммен көрсеттік. Ал екінші күні әйел адам енді бала тәрбиесіне де өте маңызды рөл атқарады. Сондықтан бала тәрбиесіне де тоқталдық. Енді бүгін үшінші күн әйел адамның нағыз енді өзі дамитын нақты іс-әрекеттерді айтатын боламыз. Енді қараңыздар, жалпы жаңағы неше күннен бері 2 күннен бері айтып жатқан әңгіменің барлығында бірінші күні еркегімізді, күйеуімізді баптадық, оны қалай жаңағы оған қалай отношение жасау керек, қарым-қатынасымыз қандай болады, барлық жағдайын қарастырып бірінші күні біз баптадық. Күйеуімізді баптадық. Екінші күні біз балаларымызды жақсы жаңағы тәрбие алу үшін, кейін болашақта қиналып қалмас үшін, болашақта өз орнын таба білетіндей, тіптен жаңағы күйеуіміздің өзі бала кезінде сондай тәрбие ала алмағаннан кейін, біз оның зардабын шегіп жатқанын көргеннен кейін, сондай сіздерде жаңағы балаларыңызда болашақта жақсы не болсын деп, жаңағы күйеу болсын, жақсы әйел болсын деген секілді сондай мақсатпен бала тәрбиесіне де тоқталдық. Енді бүгін осы жаңағы күйеуімізді баптап, баламызға тәрбиелеп қана отыра бермей, біз өзімізді дамытатын кезге жеттік. Яғни біз нақты өзіміз дамымасақ, біз өзімізге сондай жаңағы өзіміз қарамайтын болсақ, біз онда энергия, күш қуатты ала алмаймыз. Сіздер байқадыңыздар ма? Осы әйел бар үйде, мысалға бір қонаққа барсаңыз, немесе даже өзіңіздің әке-шешеңіз төркінге барған кезде үйде мамаңыз болатын болса, сол үй бір жап-жарық, сондай әдемі шуағын шашып анаңыз деген, қалай бір рахат, бір сондай сезімге не қыласыз. Бір жылы үй, жып-жылы бір жаңағы тартымды сондай бір үй болып тұрады ғой, ана жүрген жерде. Ал егер де анаңыз жоқ кезде барып қаңызшы, бір суық, тартымсыз, енді как-то жаңағы ешкім бір жылы жүрегімен баурап ала алмайтындай, мысалда сондай болып тұрады. Тура сол секілді біз әйел адамдар жылуымызды шашып тұратындай қылып жаратты бізді Алла тағала. Біз жылуымызды шашып, осы отырған үйімізді жарық қылатын, нұрландыратын, жаңағы шуағын шашып тұратын ол біз, яғни біз әйел адамдар. Біз соған, Алла тағала бізді солай жаратты. Біз болмайтын болсақ, балалардың да тоже үйде мысалда келген кезінде үйде анасы болмаса, балаң да тоже настроениесі болмайтын. Содан себебі үйде жарқырап тұратын жұлдыз жоқ секілді да. Тура сондай анасыз сіз. Яғни сіз осылай жарық жұлдыз болып үйде, үйді жылытатын, үйге жаңағы нұрын шашатын ана болу үшін де сіз өзіңізге көңіл бөліп, өзіңізді дамытуыңыз керек. Яғни соған байланысты өзіңізге қатысты іс-әрекеттерді жасау керек. Ал енді мен оны қалай жасадым? Негізі жаңағы сіздерден осыған дейін кітапты оқыған шығарсыздар, кітаптар неше түрлі оқыған шығарсыздар. Ол кітапта жалпы жаңағы әркім өз ойын жазады ғой, енді содан алғаныңыз бар, немесе оны оқып қана қойғаныңыз бар. Бірақ енді мен осы жерде өзім қолданған, өзім қалай жаңағы энергиямды шашып тұра алатындай, немесе осы өзіме энергияны қайдан алдым, содан бастайық. Негізі жаңағы жалпы көп кітаптарды оқыған кезде адамға жаңағы ең бірінші не керек? Самооценка керек. Самооценка деген ол не? Самооценка сіздің өзіңіздің өзіңді өзің сыйласаң, өзге келіп иілер деген қазақта сөз бар да. Біз осы күйеуіміздің жаңағы қарым-қатынасына, мысалға, мен кешегі жолдардың бәрінде де айтып жатырмын ғой, күйеуіңізді сіз сыйлаңыз, оны құрметтеңіз, соны көрсетіңіз деген секілді нәрсені айтып жаттым ғой. Сіз егер де осылардың барлығын жасасаңыз, ол сізге оны неше еселеп қайтарады сізге. Жалпы қарапайым сөз бар ғой, жақсылық жасасаң, сізге 10 есе қайтады деген сондай сөз бар ғой. Тура сол секілді сіз егер де күйеуіңізге бірдеңені жасасаңыз, күйеуіңіз сол жасағаныңызды сіздің көрсе, ол сізге соны 10 еселеп қайтарса, сізге қайтарғысы келіп тұрады. Өйткені сізден солай жақсылықты көрді ғой. Сіз даже қарапайым, мысалы, көшеде біреулер сізге бір не қылса, ойламаған жерден жақсылық жасаса, сіз енді осы жақсылықты қалай қайтарсам екен деп тұрасыз ғой. Тура сол секілді сіз де жасаған жақсылығыңызды күйеуіңізден ол сізге еселеп қайтады. Сондықтан сіз ол жерде аянып қалмаңыз. Енді мынандай жағдай бар. Осы жаңағы күйеуіңізге осындай қызмет жасап жүресіз, осындай іс-әрекетке көшесіз, осындай жаңағы
құрметтеп, өзіңіздің бір саты кішекеңізді көрсетіп жүрген кезде сізде жаңағы өзіңізде самооценка деген болу керек. Ол самооценка деген ол сіздің жаңағы өзіңізді бағалау. Яғни сіз оның қасында жаңағы кішірейіп қалдым, немесе оған құл болып қалдым деген нәрсе емес. Бұл жерде егер сіздің самооценкаңыз жоғары болатын болса, сіз олай ойламайсыз да. Яғни сіздің әрбір іс-әрекетіңіз сіздің жаңағы менің жасап жатқан жақсылығым өзіме 10 есе қайтады деген сондай неде жасайтын болсаңыз, сіз өзіңізді де сыйлап тұрсыз. Себебі сіз өзіңізді сыйлағаныңыз сізге ол жақсылық неше еселеніп келейін деп тұр ғой, сондықтан сіз осы жерде самооценканы көтеруіңіз керек. Самооценка деген вообще ол қайдан келеді? Бұл самооценка деген біздің балалық шағымыздағы әке шешенің сізге деген қарым-қатынасынан содан қалыптасатын самооценка, өзін өзі бағалау сол кезден қалыптасады. Яғни сіздің жаңағы айналаңызда қоршаған адамдар сізге қандай отношение жасады, әке шеше, туған туыс, бауырлар қандай отношение жасады. Яғни соның барлығы сіздің жаңағы неңізде қалыптасып, бір өмірді өзіңіз қалыптастырасыз. Яғни сіз туралы өзіңіздің ойыңыз қалыптасады. Яғни сізді егерде олардың барлығы қысым көрсетіп, кешегінде айттым ғой жаңағы жағдайлар тура бала тәрбиесінде, сол секілді сізде жаңағы үнемі ұрыс-керіс сізге ұрса беретін болса, үнемі сіздің жасағаныңызды дұрыс емес дейтін болса, үнемі жаңағы сіз олардың алдында жаман жағыңызбен көріне беретін болсаңыз, сізде уже қандай самооценка қалыптасады. Яғни мен өзім жаңағы жақсы емес, жаңағы өзім мен жасаған нәрсе дұрыс емес, мен ештеңкені дұрыс жасай алмаймын, мен қолымнан ештеңке келмейді, мен жаман адаммын деген секілді өзіңізді бағалау солай болады. Көрдіңіз бе? Ал егер де сізді бала кезіңізде махаббатқа бөлеп әке шешеңіз, туған туысыңызда барлығы сізді аялап, барлық махаббатын беріп, сөйтіп өсетін болсаңыз, онда сіз өзіңізді жақсы көріп, мен болашақтағы жақсы жаңа жарқын бейнемін деген сияқты бала кезіңізден сөйтіп өсетін болсаңыз, ол кезде сіздің сөзсіз самооценкаңыз жоғары болады. Ал енді қараңыз, сізде жаңағындай төмен самооценка болатын болса, сіз өзіңіздің орныңызды өмірде табу ол өте қиын болады. Осындай жағдай мен кешегі менің басымнан өткен жағдай тура сондай жағдай болды. Менде де тура сондай болды. Мен сол өзімді жаңағы ортада көрсетуім қиын болды. Өзім жаңа бір ойымды жеткізу қиын болды. Сондай жағдайлар мені көп жаңағы неде өмірде көп маған жаңағыдай кедергілер болып отырды. Алдымда кедергілерді сол өзімді өзім бағалауым төмен болғандықтан маған алдыма неше түрлі кедергілерді қойып отырды. Сондай кедергілердің өту мен үшін қиын болды. Тым жаңағы ұялып не істеп кететін де кездерім болды. Ойбой, ол неге айттым екен, неге олай айттым екен. Мына қараңыз, самооценка төмен болған кезде сіздің әрбір жасаған іс-әрекетіңіз сізге күдік ұялатады. Мен осыны дұрыс айттым ба? Мен осыны дұрыс жасадым ба? Мен осылай істегенім дұрыс па? Содан кейін сіз сол жасаған іс-әрекетіңіз үшін подтверждение басқадан күтіп тұрасыз да. Ой, Жазира, сен осыны дұрыс жасадың, немесе ой, Жазира, сен осыны дұрыс айттың деген секілді басқа біреуден подтверждение күтіп тұрасыз да. Бұның барлығы сіздің самооценкаңыздың төмендігін көрсетеді. Яғни сіз осы жерде өзіңіздің самооценкаңыз жоғары болатын болса, сіз ешкімнен подтверждение күтпейсіз. Сіз яғни мен осылай жаздым ба, немесе мен осылай айттым ба, яғни сол дұрыс деген сондай өзіңізде қалыптасатын болады, ой қалыптасатын болады да. Енді біз жалпы түсіндік, сіздің енді осы жерде біліп отырсыз өзіңіздің самооценкаңыздың қандай екенін, осы менің айтқан жаңа мысалдардан, әңгімелерден уже түсіндіңіз деп ойлаймын да. Енді осы самооценканы қалай көтереміз? Осы самооценканы көтеру үшін мен не істедім? Мен өзім жаңағы неде психологтарды тыңдаймын, кітап оқимын деп айтып жүрмін ғой, сол бір жерден оқыдым. Айнаға қарап, өзіңіздің жаңағы ішкі, жаңағы біздің әрқайсымыздың ішімізде өзіміз кішкентай я отырады. Кішкентай я дейді да, орыстарда маленький я дейді да, кішкентай мен отырады. Әркімнің өзінің ішінде сондай болады да. Содан кейін барып, сіз жаңа бірдеңе жасайтын кезде, сіз сонымен ақылдасасыз. Мысалы, өзіңіз іште ойлайсыз, не істесем екен, қалай болса, қалай болады екен. Сол кезде сізге бір интуиция секілді бірдеңені айтады да, мысалы, сосын барып сіз соны жасайсыз. Яғни сіз сол кішкентай менді, кішкентай Жазира, например, мен ішінде кішкентай Жазира отырса, сол кішкентай Жазира сізге соның ойынша қалай болды, сіз соны жеткізесіз. Оны мен сіздерге былай түсіндірейін. Менің негізі кешегі жаңағы айтқанымдай мен ынжық қылып өсіргенде меніңше жаңағы оны енді
анамның және туған туыстарымның айналадағы барлығы маған сол бірдеңе айтсам күлетін, сондайдан пайда болды деп айттым ғой кеше. Сонда мен бірдеңені айтатын болсам, мен сол бала ішімде менің бала жазира қалып қалғанда, бала болып ше, неге бала болып қалып қалған, ол жалтақтап анаған бір қарайды, мынаған бір қарайды, анау не дейді, мынау не дейді деген секілді да. Өйткені оны дамыта алмағанмын да мен дамыта алмаған себебім, мен ішкі жан дүниеме үңілмегенмін. Мен өзімнің жаңағы ішкі жан дүниеме үңіле алмағандықтан ол сол бала күйінде қалып қалды да. Мен сол жаңағы бір психологтың әңгімесін естіген кезде мен өзіме жаңағы ішкіме шынымен де айнаға қарадым да ішіме үңілдім. Сол кезде мен ішіме үңіліп сұрадым да, менің ішімде кім отыр, мен қандай адаммын деп сөйтіп сұрадым да. Сол кезде мен ішімде отырған адам, менің ішімдегі жазира қандай жазира, сол жаңағы кішкентай сыртқы бейнеміз бәрі өсіп кеткенмен ішіміздегі қалып қалған кішкентай адам болып қалып қалғанда, кішкентай адам болып ше. Оны мен қайдан білдім? Мен оны мынадан білдім. Мен мысалға бір жерлерге барғанда, бір жерлерден жаңағы біреулермен араласып қалған кезде, мысалда, сол кезде менен бірдеңе сұраса, немесе мен енді мектепте де жұмыс істедім. Сол мектепте мысалы өзімнің араласып жүрген мұғалімдердің ортасында мен үнемі менде осы нәрсе қалыптасқан болатын да. Как будто мен олардан кішімін. Иә, бұл енді жақсы, жасы жағынан кіші шығармын, бірақ мен мысалға да математика пәнінің мұғалімі болдым да. Мен математика пәнінің мұғалімі болсам да, мысалға мен өзім жаңағы сол жердегі жаңадан келген адамдар бар ғой, мен секілді да, мысалға мен солармен уровенім бірдей болу керек қой, енді примерно да, енді стаж жағынан бұрыннан бері істеп жүрген адамдармен менің стажым мен төмен, ал енді өзіммен келген адамдардың қатарында мен өзім стажы жағынан мысалы бірдей болса, мен өзімді солармен бірдей ұстау керекпін да, на самом деле да. Ал мен олай істемейтінмін, неге екенін өзім түсінбейтінмін. Как будто мен барлық жерде, қандай жерде жүрсем де, мен өзімді олардан кіші санайтынмын да. Ал енді оқушылардың алдында енді ондай болған жоқ енді, бірақ сол өзім секілді мұғалімдердің арасында менде сондай болды да. Мен сонда ойлайтынмын, неге мен өзімді үнемі солардың кіші санаймын деп ше. Сондай менде сондай ой туатын. И одан кейін бір жерлерде жаңағы болды бір мен жаңа шетелде жалпы бізде күйеуіміз екеуміздің бизнесіміз бар да, біздің ана менің парақшамды оқысаңыздар, біз шетелде Дубайда бір компанияда инвестор болып жасаймыз да. Сол нені жаңағы соған байланысты вопростармен өткенде нотариусқа бардым. Сонда сол нотариусқа мен осылай шетелде бизнесім бар еді, соған байланысты осы нәрсемді жаңа жасатуым керек еді деген секілді мәселемен айтсам, ол кісі маған солай ма деп сөйтіп қалды да, и маған айтты, келесі жолы дайындап қоямын деді, ертең келіңіз, дайындап қоямын деді. Ертесіне барған кезде ол интересоваться етті жаңағы кісі. Сіз сонда қалай шетелде бизнес, Дубайдағы бизнеске қалай ақша салып жүрсіз, оны қалай жасап жүрсіз, мен өз басым сөйтіп салуға қорқам деген секілді нәрсені айтты да. Сол кезде мен өзімді тағы да сын көзбен қарағанда, мен сол кісіге қалай жауап бергенімді үйге келгеннен кейін сын көзбен қарағанда, мен сол кісіге жауап берген кезде, как будто оны мен неосознанно жасай салдым. И содан кейін солай болды деген секілді жауап беріппін да мен ше, ол кісіге ше. Бір үлкен адамша, действительно мен солай жасағанымды, бір солай жауап бере алмағанымды мен байқап қалдым. Содан ойландым, мен неге оған, мен конкретно өзімнің шынымен де франшизаның иесі болып отырмын да, мысалы менің атымда тұр да, оны итермелеген күйеуіме айтқанда мен да, мысалға мен сондай нәрсенің иесі бола отыра, сондай қадамды жасай отыра, мен неге өзімнің іс әрекетімді как кішкентай бала секілді жеткіздім деген сондай өзіме сұрақ қойылды. Содан ойланып қарасам, шынымен де өзіме үңіліп қарасам, менің ішімдегі кішкентай жазира, ол жан жағына жалтақтап, кім не айтады, мен осы ойым дұрыс па, мен осыны дұрыс айттым ба, мен осыны дұрыс жасадым ба деген нәрсені жалтақтап біреуден подтверждение іздеп отыратын сондай жазира екенін мен көрдім. Содан мен онымен сөйлесіп, кәдімгідей былайша енді сырт көзбен айтсақ, бұл түсініксіз сияқты, бірақ на самом деле сіз өзіңізде айнаға қарап, сөйтіп оны енді таңертең жасаңыз, таңертең барлығы ұйықтап жатқанда қара айнаға өзіңізге қарап отырып жасайтын болсаңыз, сізде уже ішіңізде кім бар екен содан таба аласыз да. И сосын соны тапқаннан кейін, түсінгеннен кейін, сіз уже білгеннен кейін де сол адаммен жұмыс жасайсыз. Яғни сол ішіңіздегі жазираға көмектесесіз, иә. Оған көмектескен кезде сіз оны уже өсіресіз. Яғни жаңа кішкентай баланы қалай бағып қағасыз, қорықпа, мен қасыңдамын, мен саған көмектесемін, сен мықтысың, сенің қолыңнан келеді деген сияқты нәрселерді айтқаннан кейін ол действительно өседі кәдімгідей да. И действительно сіздің әрбір қадамыңыздан ол көрінеді. Мен солайынан жасадым.
мен сөйтіп жасағаннан кейін менде шынымен де өмірге деген көзқарасым әрбір істе мен уже өзім бірдеңені біліп жасайтынға жеттім да. Мен өзім біліп жасағаннан кейін мен оны дұрыс екенін өзім сезе бастадым. Және мен бағанағыдай бұрынғыдай ешкімнен подтверждение сұрамайтын болдым да. Өйткені мен өзіме сенімді, мен дұрыс жасап отырмын, мен дұрыс айтып отырмын. Егер де мен өзіме сенімді болмасам, тіптен мен мына 3 күндік курста сіздің алдыңызда өстіп сайрап отырмайтын едім ғой. Көрдіңіз ба? Мен қандай дәрежеге жеткізгенін. Яғни оны сіз де жасаңыз. Енді по порядку айтып шығайын, сіз жаңағы таңертең тұрып жасайсыз, айнаға қарайсыз, өзіңіздің жаңағы ішкі әлеміңізбен сөйлесесіз, ішкі әлемге үңілесіз. Содан кейін барып осыны 2-3 күнде жасаңыз. 2-3 күнде күнде таңертең ерте тұрып, өстіп неғылың сөйлесіңіз. Содан кейін сіз уже білдіңіз ғой, жаңағы өзіңіздің қай жерден қате кеткенін, қай жерде сізде ақсап тұрғанын көрдіңіз ғой. Енді сонымен іс-әрекет жасаңыз. Яғни сіз уже күнде өзіңізді бақылауға алыңыз. Бақылауға алғаннан кейін бұл екінші, жаңа біріншісі айнаға қарайсыз, екінші бақылауға аласыз. Бақылауға алған кезде сіз былай істейсіз. Мен өзімнен қандай минусты көрдім деп, мысалы, жаңағы өзіңіздің самооценкаңызды көрген кезде өзіңіздің минусыңызды көрдіңіз, сол минус бойынша іс-әрекет жұмыс жасап бастайсыз. Сосын барып соны сіз өзіңіздің іс-әрекетіңізден күні бойы бақылап отырасыз, бақылап жүрсіз. И ертең таңертең қайтадан отырып жазасыз. Мен кеше өзімнен осындай минустарды көрдім. Оказывается, мен осындай жағдайда, осындай ситуацияда мен осындай шешім қабылдайды екенмін. Мен өзімді осылай ұстайды екенмін. Мен өзіме осындай жаңағы ой түйеді екенмін деген секілді сондай нәрсені жазып отырасыз да. И сол бойынша өзіңізді уже, значит, мен осы жерде қате кетіп жатыр екен. Яғни мен осы жерде өзгерту керек екенмін деп сіз өзіңізді осындай жаңағы іс-әрекеттеріңізді өзгертіп отырасыз. Сол кезде сізде бірте мен мысалға осыны қателеспесем 2 аптадай жасадым. 2 аптадай, примерно осы 10 күннен асты, сол 2 аптадай уақыт дейінші, 2 аптадай жасадым. Сіз де солай 2 аптадай жасап көріңіз. Сосын мен 2 аптада жасағаннан кейін менде уже айнаға қарасам да, уже жаңа ішкі әлемге үңілсем де, мен ол жерден бағанағыдай жалтақтап тұратын адамды уже көрмедім, уже өзіне сенімді, өзі не айтса да, өзі не істесе де, өзіне сенімді жаңағы Жазираны көре алдым. Көрдіңіз бе? Осындай дәрежеге сізді де тоже жеткізе алатын нақты қадам. Енді бұл үшін үшіншісі жаңағы біріншісі айнаға қарай істедім, екіншісін жаңағы өзіңіздің неңізді, минустарыңызды жазып соны түзеуге тырысасыз дедім. Үшіншісі сіз бұл іс-әрекет жасау үшін міндетті түрде күнде ерте тұруыңыз керек. Осы ерте тұру деген сіздің дағдыңызға қалыптасу керек. Ерте тұрған әйел ол жалпы жаңағы мына өмірде де жетістікке жететін адамдар ерте тұрады. Мен осы ерте тұруды сіздерге айтайын, мен осы намаз оқығалы бері, намаз оқығалы бері ерте тұрып жүрдім, бірақ мен осы жаздан бастап конкретно уже күнде тек намаздың уақытысында емес, намаздан ерте тұруды әдетке айналдырдым. Осы жаздың бір июльдің кезінен бастап, примерно сол уақыттан бастап, мен намаздың алдынан да ерте тұруды дағдыландым да. Сонда ерте тұратын болсаңыз, сіз міндетті түрде сағат 10-10:30 жатып қалуыңыз керек. И сосын таңертең 5-те, мен мысалы 5-те талай уақыт болды 5-те тұрып жүргеніме. Енді қазір мына интернет-маркетолог оқып жүргеннен кейін сәл кешірек жатып қалып, ерте тұра алмай жүрмін. Бірақ на самом деле мен оны жаңағы өзімнің үнемі неғып отырмын, минусымды не істеп отырмын, мен бүгін ерте жатпадым деген секілді. Міне осы ерте тұру сіздің неңіз әдетіңізге айналу керек. Ерте тұру әдетіңізге айналатын болса, сіз ерте тұрған кезде өзіңізбен жұмыс жасай аласыз. Сіз мысалға күнделікті жаңағы бала шағаңызбен, күйеуіңізбен бірге тұрып жүрген кезде сіз өз-өзіңізге үңіле алмайсыз. Сіз өз-өзіңізбен жұмыс жасай алмайсыз. Себебі сізге бала шаға кедергісін жасайды, күйеуіңізге қарауыңыз керек, оның жаңағы жоғын тауып беру деген сияқты анау-мынау, в общем, жақтан сізге әртүрлі жаңағы кедергілер болып жатқаннан кейін сіз өз-өзіңізге үңіліп, өзіңізбен сөйлесе алмайсыз. Өзіңізге бір жаңадан бір нәрсені қоса алмайсыз. Сол үшін сіз ерте тұруыңыз керек. Ерте тұру сіздің дағдыңызға айналу керек. Осы дағдыңызға айналғаннан кейін, сіз ерте тұрып бастағаннан кейін, сіздің өміріңізде шынымен де өзгерістер пайда бола бастайды. Осы өзгерістермен сіз жұмыс істеп, соны ары қарай дамытасыз. Енді бұл біздің жаңағы самооценкамыз болды. Самооценкада тағы да қосып айтатыным, мына сіз жаңағы өзіңізді
мына негізі мен бір кітаптан алдым, ол жерде 3 қағиданы айтып көрсетті. Осы 3 қағиданы сіздерге де айта кетейін. Сіз бірінші қағидасы, сіз керемет жансыз. Осы нәрсені сіз өзіңізге нақтылап тұрып құйып алыңыз да, сіз керемет жансыз. Ол керемет дегенде алла тағала бізді әр қайсымызды кішкентай тамшыдан жаратты, иә. Яғни осы өмірде аяқ басып жүрміз, яғни тіріміз, аман есенбіз, екі қол, екі аяқ, екі көз барлығы істеп тұр, Аллаға шүкір. Яғни сіз осы үшін Аллаға рахметіңіз айтып, сіз мен кереметпін, сіз еще жанұяңыз бар да, қаншама қыздар әлі тұрмысқа да шыға алмай жүр. Аллаға шүкір, балаңыз да бар шығар, иә. Осы үшін сіз осы нәрселердің барлығы менде Аллаға шүкір бар деген нәрсені айтып, сіз өзіңіздің шынымен де мен керемет жанмын, Аллаға шүкір, мен бақыттымын деген нәрсені сіз өзіңізге сендіруіңіз керек. Одан кейін екінші, сізде жаңағы не қаласаңыз да жасай аласыз. Сіз осы нәрсені миыңызға сыйдырыңыз. Өйткені қараңыз, сізде жаңағындай екі қолыңыз, екі аяғыңыз бар, Аллаға шүкір, иә. Сіз барам деген жерге бара аласыз, жасайым деген нәрсені жасай аласыз. Яғни сізге ешқандай шектеу жоқ. Яғни сіз не қаласаңыз да жасай аласыз. Міне осы нәрсені миыңыздан шығармаңыз. Ана не жаңағы өмірде мына айналаңыздағы адамдар не нәрсені айтады, сол нәрсеге кіріп кетпеңіз. Мына не дейді, оны жаңағы өмірде жаңағы бір позицияны ұстайды ғой, мысалы, общество бір позицияны ұстайды ғой, сол позицияны біз ұстап алуға бейіміз да. Мысалы, общество айтады, ой, қазіргі заманда жұмыс табу қиын дейді. И сіз де сол нәрсеге кіріп кетуіңіз мүмкін да, обществоның несіне, миына да. На самом деле олай емес. Сіз мына екі қолға бір күрек табуға болады деген секілді, сіз екі қолыңыз бар, Аллаға шүкір. Сіз жаңағы қолыңыздан не келеді, сол нәрсені жасау. Мен қазір бұл үшін отдельно тоқтаймын да. Бірақ мына жерде қысқаша айтып жатқаным, сіз жаңағы осы шектеліп қалмаңыз. Яғни сіз не қалайсыз, соны жасай аламын деген нәрсе сіздің миыңызда болсын. Одан кейін сіз шектеусіз өзіңізді басқара аласыз. Рас қой, сіз өзіңізді басқара аласыз. Бағанағы айтқандай, мен айтқандай, сіз өзіңізге өзіңіз жаңағы таңертең ерте тұрғыза аласыз. Сіз өзіңізге жаңағы әдемі киімді кигізе аласыз. Сіз өзіңізді жақсы көре аласыз. Сіз өзіңізге бетіңізге массаж жасап деген секілді, немесе арқаңызға массаж жасап, немесе бір жерге қыдырып, демалып деген секілді, сіз осының бәрін жасай аласыз. Яғни сіз оны басқара, сіз шектеусіз өзіңізді басқара аласыз. Көрдіңіз бе? Яғни осының барлығын сіз өзіңізге сендіре алатын болсаңыз, сіздің өзіңіздің самооценкаңыз көтерілетін болады, иншалла, Алла бұйырса. Енді бізде бұл бірінші болды. Екінші, мына кеше мен сіздерге айттым ғой, жаңағы күйеуіңіздің несін жеті ережені айттым ғой, осындайда бізде жаңағы өзіміздің бойымызда күш қуатымыз азайып кетеді. Енді өйткені біз аналарға бере береміз, бізге өзімізге де тоже бір жеріне алу керек қой энергияны. Мен осы үшін сіздерге айтар едім, мына әйелдер өзіңіз қалаған бір ортаны тауып алыңыз. Ол орта жаңағы әйелдер ортасы болсын, және ол әйелдер сіздің жаңағы сіз секілді өзгеруге бейім әйелдер болсын, немесе сіздің жаңағы қалаған неңіз бар ғой, қалаған жаңағы жеткіңіз келген жетістік бар ғой, например, сіз бақытты отбасы болуыңыз керек. Мысалы, сол секілді өзіңіздің айналаңызда сондай бақытты деген отбасыдағы әйелдерді алыңыз деген секілді, сондай бір әйелдердің кругын алып алыңыз. Сол кругпен сіз кәдімгідей айына бір рет немесе 2 рет деген секілді солайынан ол кісілермен кездесу жасап отырыңыз. Бұл кездесу сіздің жаңағы мына күнделікті күйбің тіршіліктен бір уақыт шығып кетіп, жақсы бір көңіл көтерген кезде адамда бір дофамин деген гормон көтеріледі. Осы гормон сізді бір жаңағы неңізді өміріңіз керемет, сондай қандай жақсы деген сондай бір ойға келеді, сол гормон көтерілген кезде. Сондықтан сіз осындай жаңағы кездесулерді ұйымдастырып отырыңыз. Әйелдермен бір уақыт кездесіңіз. Сіз үнемі жаңағы күйеуіңізге айта бермеңіз проблемаңызды, өзіңіздің басыңызда шеше алмай жүрген мәселені. Енді болады, мәселені айтуға болады, бірақ жаңағы жеке бастың мысалға, ол енді күйеуіңіз білмеуі мүмкін да, дәл осы сол нәрсенің шешімінде, ал оны әйелдер білуі мүмкін да, мысалы өзіңіз секілді. Сондықтан
осындай мәселемен міндетті түрде әйелдермен кездесу жасаңыз. Ол кездесуде сіз жаңағы керемет көңіл күй көтерілгенде сол көңіл күймен сіз үйге алып келе аласыз сол көңіл күйді. Үйге алып келген кезде сіз үйде де сол көңіл күймен жақсы үйдегі жаңағы энергияны, үйдегі қуанышты, мысалы сөйтіп жақсы қуанып келетін болсаңыз, сырттан да сіз күштілеп тұрып үйге жаңағы уборка жасап тастай аласыз. Өйткені сіздің көңіл күйіңіз көтеріліп тұр, күштілеп тұрып тамақ дайындай аласыз, күштілеп тұрып жаңағы аяқ астынан бір праздничный ужин жасап жібере аласыз да. Өйткені сіз оны сырттан жаңағы гормонды алып келдіңіз ғой, жаңағы достарыңызбен күшті көңіл көтеріп келдіңіз, көрдіңіз бе? Сондықтан осындай нәрсені сіз жиі жасап тұратын болсаңыз, сізде мына алмасады, энергия алмасады. Сіз сырттан жақсылап тұрып энергия алып келесіз сағына, сол үйге келгеннен кейін сол өзіңіздің бағанағы күшті энергияңызды күйеуіңізге, балаларыңызға сөйтіп шашып, нұрыңызды шашып сөйтіп тұра аласыз. Көрдіңіз бе? Міне осы нәрсені жиі жасап тұрыңыз. Сосын мына нәрсені есіңізден шығармаңыз. Сіз мына неде жаңағы үйде жалғыз ересек адаммын деген ойды, то есть ересек сіз жалғыз ғана емес деген нәрсені ойыңыздан шығарыңыз. Өйткені сіз жаңағы сіз ғана емес, сіздің де күйеуіңіз бар, ересек адам. Мысалға, осы күнге дейін көп адамдардың есінде как будто әйелі үйден кететін болса, ана үйде катастрофа секілді болады ғой. Катастрофа сияқты болып кетеді да. Өйткені бала шаға аңырап, деп еркек оған ие бола алмаймын деп үйген кезде жаңағы бүткіл қыдырып келген, бүткіл жаңағы неңізді алып келген күш қуатыңыздың барлығын жуып шайып жоққа шығарып тастауы да мүмкін да. Мысалы, ер адамдар, ондай нәрсе қайдан болады? Ондай нәрсе сіздің өзіңіз, сол как будто сол үйде сіз болмасаңыз, сол үй жаңағы қирап қалатындай ощущение болады да сізде ше. Содан кейін барып сіз, өйткені сіз опекать етіп, үнемі мына жақтан сипалап, ойбай өйтіндер, ойбай бүйтіндер деп сөйтіп жүрдіңіз ғой. Сондықтан сіз осы нәрсені есіңізден шығармаңыз. Сіз жалғыз үлкен ересек адам емессіз. Сізден басқа тағы да үйде ер адам бар. Ол да ересек адам. Ол тем более сол үйдің басқарушысы, сол үйдің жаңағы иесі деген сияқты да. Сондықтан бұл жерде жаңағы өзіңіз ғана не қылмай, мен ересекпін, тастап кете алмаймын деген секілді болмасын да. Күйеуіңізге осыны айтып түсіндіріңіз. Ол да ересек адам, ол да балаларға қарай алады. Ол мысалға өздері ер адамдар қыдырып жүреді ғой, жалпы әйелі үйде бала шағаны қарап отырады, ер адамдар достарымен қыдырып кете алады, жалпы да. Бірақ сіз сондай нәрсені жаңағы күйеуіңізге де түсіндіре алыңыз. Сіз де қыдырсаңыз, сіздің де тоже жаңа қыдырған кезде, енді қыдырудың неше түрлі мәселесі бар. Сіздер оны мен айтып жатқан бағанағыдай немен, жаңа әйелдермен бірге көңіл көтеруді соны айтып жатырмын, соны басқаша түсініп қалмаңыздар. Сондай кезде сіздің неңізді жаңағы сырттан келген күшті алып келген энергияңызды бірдемде жоқ аяққа таптап тастамас үшін ер адамға да осы нәрсені түсіндіріп, дайындап алдын ала мен жаңағы айтып жүрген сөздерім бар ғой, құрметтеп, сенім артып, ол кісінің алдында өзіңіз еркелігіңіз көрсетіп жүрген кезде, ол кісі де сіздің осындай жаңағы неңізді дұрыс көреді деген ойдамын да. Бірінші бағанағыдай нелердің бәрін жасап аласыз ғой, содан кейін барып осындай нәрсеге келесіз да. Өйткені сіз ол нәрсені жасамай жатып мына нәрсеге келетін болсаңыз, ол кісі дұрыс түсінбейді да. Сондықтан мен бәрін рет-ретімен айтқаным сол. Бірінші сол жаңағы өзіңіздің әйелдік қасиетіңізді жасап аласыз, жасап алғаннан кейін барып ол кісіден сіз ответ келеді сізге. Сол ответтер келгеннен кейін, уже оң өзгеріске еніп жатқаннан кейін осындай нәрсені жасаңыз деп айтамын. Жаңағы әйелдермен көңіл көтеріп келуді жасаңыз. Бұл біздің екінші неміз болды, іс-әрекетіміз болды. Біз жасау керек екінші іс-әрекетіміз. Енді ары қарай кеттік. Сіз өзіңіздің жаңағы самооценкаңызды көтердіңіз, арасында жаңағы әйелдермен қыдырдыңыз. Енді сіз өзіңіздің жаңағы күйеуіңізге қалауыңызды айта біліңіз. Сіз не нәрсені қалайсыз? Сіз сол жаңағы қалауыңызды айтыңыз. Сол кезде ол жаңағы кісі сіз үшін жасай алатындай қалауыңыз болсын да. Аспандағы айдалып бергеніңді қалаймын деп отырмайсыз ғой. Сол жаңағы өздеріңіздің өмір сүру салтыңызға сай, мен сондай нәрсені қалап тұрмын, мен сондай нәрсені жегім келіп тұр, мен сондай нәрсені ішкім келіп тұр деген секілді, сіз өзіңізге жаңағы нәрсені қалайтыныңызды ер адамға жеткізе біліңіз. Осындай нәрсенің өзі, мысалы, қарапайым бірдеңені жегіңіз келіп тұр ма, сіз оны күнделікті алып жей бермейтін бір зат болады. Например, сізге сол күшті көңіл күй сыйлайтын. Мысалы, сондай заттың өзі сіздің жаңағы бойыңыздағы энергияны көтереді.
сіздің бойыңыздағы энергияны көтерген кезде сіз өзіңізді бір жақсы сезініп қаласыз. Себебі сіз бір нәрсені жегіңіз келді, немесе даже кафеге барғыңыз келді, бір көңіл күйіңізді кішкене бала шағамен көтергіңіз келді. Сондай кезде сіз сондай нәрсені күйеуіңізге айта біліңіз. А ол кісі жаңағыдай сіздің енді оң өзгерістеріңізді байқап жатқаннан кейін ол кісі естественно сол нәрсені жасауға тырысады. Тырысқаннан кейін сіз сол жасаған нәрсесі үшін әрбір кішкентай сіз үшін жасаған іс-әрекет үшін оны бағалап отырыңыз. Бағалаған кезде ол сіз үшін одан арман жасағысы келеді. Одан арман сіздің қалауыңызды орындағысы келеді. Сондықтан мына қалауыңызды жасырмаңыз. Бұл қалауыңыз сізге энергия береді. Егер сіз қалауыңызға жетсеңіз, сізге күйеуіңіз арқылы келсе, ол тем более сізге энергия береді. Көрдіңіз бе? Сондықтан сіз осы нәрсені де күйеуіңізден талап етуге үйреніңіз. Мына мен көп жаңағы жанұялар байқаймын да, өзіне келген кезде экономить етіп қалады да, бала шағасына, күйеуіне бәрін алады, бірақ өзіне келген кезде экономить етіп қалады да. А бұл қайдан шығады? Бұл экономить ету. Экономить ету өзі ақшаны ұстағаннан шығады. Ал ақшаны күйеуіңіз ұстағаннан кейін сіз ол жақта уже есеп жоқ сізде, да. Сізде ол жақта есеп жоқ болғанда сіз айтасыз, мен осы нәрсені алғым келіп жүр, осы нәрсені кигім келіп жүр, осы нәрсе ұнап жүр деген секілді. И сосын барып оны күйеуіңіз алады дағыны сізге ыңғайлап, ақшаны әйтеуір ана жерден андай алса да, қысқартса да, мына жерден бірдеңе алса да, әйтеуір өйтіп бүйтіп сол нәрсені сізге алып беруге тырысады. Көрдіңіз бе? Сондықтан сіз жаңағы менің айтқан нәрселерімді жасап отыратын болсаңыз, шынымен де мен жеткен жетістікке сіз де жете аласыз. Өйткені мен осының барлығын, осы қадамның барлығын жасап, мен Аллаға шүкір, қазір өзім сол жаңағы күйеуімізбен арамызда махаббатымыз Аллаға шүкір берік, және өзімнің қалағанымды айтсам, ол кісі сол қалағанын жасауға үнемі тырысады, менің ойымнан шығуға тырысады. Ал мен, естественно, мен ол кісіге жаңағы үнемі үйде оны биік ұстап, өзім одан төмен ұстап деген сияқты осы қағидалармен жүргеннен кейін Аллаға шүкір біздің үйде жаңағы былайша айтқан кезде бақытты өмірді сүріп жатқан жайымыз бар. Сондықтан осы айтқандарымды миларыңызға құйып алсаңыз. Енді менің бір жақсы көретін тақырыбым бар. Бұл тақырыбым біздің предназначение деп айтылады. Предназначение. Әркімнің өзінің өмірлік бір предназначение дегені, енді өмірлік іс деп айтайын ба, өмірлік ісі болады да, әркімнің өзінің. Бұл өмірге келген кезде адамдар бекер келмейді. Осы бір өмірлік ісін жасау үшін келеді екен. Алла тағала бізді сөйтіп жаратады екен. Сондықтан сіздер жаңағы осы өмірлік істі тауып алатын болсаңыздар, сіздер соны тауып алып сонымен айналысатын болсаңыздар, сіздер жаңағындай күйеуіңізді үнемі қызғанып отырмайсыз, үнемі артынан іздеп отырмайсыз, неге ертерек келмедің, неге уақытысында қайтпайсың, қайда жүрсің, не істеп жүрсің деп, одан кейін жаңағы майда шүйда нәрсе үшін ұрыс-керіс шығармайсіз. Өйткені сіз өзіңіз жаңағы керемет нәрсемен айналысып жатқаннан кейін сізде энергияңыз қалыпты. Сіздің энергияңыз қалыпты. Ал енді сіз бұрын соңды өзіңіз былай өзіңіздің жақсы көретін ісіңізбен айналысқан жоқсыз. Мысалға айтайын, сіз жаңағы мектепте мұғалім болдыңыз ба, немесе бір жерде қызметте жасадыңыз ба, ол қызметте жасап жүргеніңіз, немесе тіптен үйде де жұмыссыз отырдыңыз ба, бала бағып та, мысалға, осының бәрін алатын болсақ, сізге ол ешқайсы мысалы рахат сыйлап жатпаса, міне мәселе сода, рахат сыйлап жатпаса, сіз одан ешқандай да рахат алмайсыз дағыны, и сіз оны басқа нәрсені іздейсіз. Сосын сізге күйеуіңіздің әрбір іс-әрекетін бақылап отыру керек болады. Өйткені сіз енді махаббатты сол кісіден неғып отырсыз ғой, рахатты сол кісіден көресіз, мысалы. Содан кейін сіз сол кісіні уже аңдып отыратынға келесіз, уже әрбір іс-әрекетінен естеп. Ал бұл жерде сіз егер өзіңіздің неңізбен айналысатын болсаңыз, сіз ол кісіні ондай қатты бақыламайсыз. Ол кісі де өзі еркіндікте өмір сүреді. Сіз де өзіңіздің еркіндікте өмір сүре аласыз. Гармония болады да, осы жерде гармония болады. И содан кейін барып сіз уже ол келген кезде өзіңіздің жақсы көретін ісіңіздің бәрін жинап қоясыз, ол кісіге внимание жасайсыз. Ал ол жоқ кезде сіз жаңағы құр отырмай ісіңізбен айналысасыз. Енді осы нәрсені қалай табамыз? Осы нәрсені қалай тауып, осымен қалай айналысамыз? Негізі мен өзім осы психологияны білгеннен бастап, кітап оқығаннан бастап, мен өзімнің қандай жаңағы психологияны
жақсы көрдім дедім ғой, оны кітапты оқып бастадым, содан білдім деген секілді. Бірақ мен енді ол кезде сразу мен психолог болады екем деп кеткен жоқпын ғой. Мен сол кездің өзінде де ақырындап келіп жүрдім. Бірақ сонда мен көп іздедім да, мен негізі қай салада өзімді жақсы көрсете аламын, мен қай салада өзімді биік дәрежеге шейін жеткізе аламын деген секілді сондай мақсатпен мен предназначениемді көп уақыттан бері осы нәрседе іздедім. Адамдар өздері қалай тапса болады екен деген секілді көп кітаптарды оқыдым. Осы именно предназначениеге, өмірлік іске байланысты көп нәрселерді оқыдым да. Сонда менің не қылғаным, түсінгенім мынадай екен. Адамдар негізі адамға жігітке жету өнерде аз деген секілді, жалпы адам баласына Алла тағала бірнеше талантпен жібереді жер бетіне. Бұл талантпен жіберетін себебі адамдар дейді, осы таланттар арқылы олар басқа адамдарға пайдалы болу керек екен. Біздің мақсатымыз бұл өмірге келгеннен біздің мақсатымыз сол. Біз соларға пайдалы болу арқылы біз бір жағынан сауабымызды аламыз, Алладан сауабымыз жазылады. Екінші жағынан біз біреулерге пайдалы болу арқылы олар бізге жаңағы өмірлік азық ретінде ақша төлейді екен. Көрдіңіз бе? Сіз осылай өзіңіздің жаңағы неңізді тауып алғаннан кейін сізге ол немес, жаңағы ақша табу проблема емес. Сіз ақша үшін жасамайсыз да, осы нәрсені айтқым келеді да. Сіз ақша үшін жасамайсыз. Мен кешегі алдыңғы сабақтарда айттым ғой, ақшаны негізі ақша ер адамға келеді дедім ғой, ер адамға келеді. Өйткені Алла тағала олар сұраса, Алла тағала ер адамға береді. Әйел адамға да келеді, бірақ ол уже мужской энергия деген болады. Ер адамға лайықты энергия деген болады. Сондай энергиясы әйел адамда сол жағы көбірек болып кетеді тағыны. Оларға да келеді, бірақ олар ішкі жан дүниесі, әйел, все равно әйел ғой, ішкі жан дүниесінде бірдеңе бәрібір де оны жүрек жағында бірдеңе оны бақытты етуге жібермейді. Себебі ода әйелде ер энергиясы, әйел энергиясы болады да, бірақ әйелде әйел энергиясы басым болады да, ер энергиясы ол кішкентай болып қалады, ол онша дамымайды. Егер әйел өзі әйелдік несін дамытатын болса, ал егерде әйел өзінің әйел емес ер адам секілді іс-әрекет жасап, ер адам секілді ақша тауып, ер адам секілді үйін асырайтын болса, ода әйелдік энергиясы дамымай қалады да, керісінше ерлік жаңағы мужской энергиясы дамып кетеді. Содан кейін ода как жаңағы іс-әрекеттің барлығы да ер адам секілді дүңк етіп жүретін, және оның ақша табуы да, ақша таппайды емес, табады, ақша табуы да, және бір жұмыс орындарын басқаруы да, соның барлығы іс-әрекеті, даже тіптен жаңағы шаштарын қазір қып-қысқа қиып алатын мужской жаңағы неге өтіп алды ғой қазір әйелдер, оның өзі де осындай бойында мужской энергия көп болғаннан кейін осындай іс-әрекетке алып келеді әйел адамды. Көрдіңіз бе? Сондықтан сізде әйелдік қасиетіңіз егерде жаңағы әйелдік энергияңыз кішірейіп, ер энергияңыз өсіп кететін болса, сіз жаңағы әйел секілді бақытты бола алмайсыз. Ол заңдылық. Өйткені әйел болып қалу керек, ер адам болып қалу керек. Көрдіңіз бе? Сондықтан осы жерде жаңағы өзіңіздің сондай ішкі жан дүниеңіздегі әйелдік қасиетіңізді дамытпасаңыз, сіз ешқашанда бақытты болып, өзіңіз жаңағы керемет гармонияда өмір сүре алмайсыз. Оны мен талай жаңағы тоже неден де оқыдым. Мына әйел басқарған адамдарды да көрдім. Мен сетевой маркетингте жүрген кезінде көретін едім, әйел адам басқарған, әйел адам көтеріліп кетеді. Сетевойден әйел адам көп жасайды ғой, әйел адам көтеріліп кетеді. Ал оның күйеуі уже ол басқа салада жаңағы жасап жүрген еді, бірақ уже әйелдің мына жақта ақша тауып жатқанын көреді тағыны, ол күйеуі де осы жерге подключаться етеді, например, сол жерге келеді. Бірақ ол жерде әйел адамның еңбегі зор болғаннан кейін, жаңағы партнерлардың барлығы тек әйел адам танып қалғаннан кейін, күйеуі оларға аса маңызды емес партнерларға. Бірақ сол жерде ана әйел адам таудай болып көрінеді тағын, күйеуі қасында таудың етегінде тұрған бір ағаш секілді болып тұрады. Тау мен ағаш жалпы бірге байланысты тұр, бірақ таудың етегінде тұрған ағаш секілді болып қалады да күйеуі. Сонда ол үйде де гармония болмайды. Әйел ол жерде өз әйел бақытын сезіне алмайды. Себебі оның күйеуі кішкентай болып қалды, күйеуі, ал әйелі үлкен болып кетті да. Ол болмайды. Ол жерде вообще гармония жоқ та. Ол әйел де еркек те өздерін бақытты сезіне алмайды да. Олар как будто өз өмірінде сүріп жүрген жоқ, біреудің өмірінде сүріп жүрген секілді болады. Ал енді тура сондай ситуация болды. Жаңағы әйел істеп жүреді, күйеуі де сол жерге келеді тағыны, жаңағы бүткіл нені өзіне алады да.
басқару қызметін, әйелі уже оның қасында көмекші болып қалады да, мысалға. Ондайда мен семьяны көрдім да, ол жерде уже гармония, уже әйелі уже как-то уже күйеуіне барлық нәрсе берді, әйелі қасында кішірейіп қалды деген сөз да. Ол енді дұрыс нәрсе. Тура сол секілді әйел адамда жаңағы ақша табу жағы ақша табу әйел адам үшін ол басты міндет емес. Өзіміздің жаңағы немізге оралайық. Біздің жаңағы мақсатымыз не болды? Біздің мақсатымыз предназначение табу. Осы предназначение өмірлік істі табу үшін сіз өзіңізді әртүрлі салада не істейсіз? Әртүрлі салада өзіңізді зерттейсіз. Исследователь дейді, зерттейсіз. Яғни сіз өзіңізді жаңағы саудагер ретінде көресіз. Мен мысалы өзімді саудагер ретінде көрдім. Мен саудамен айналыстым, бірақ сауда менікі емес екенін түсіндім. Мен саудада ондай керемет жасай алмайтынымды білдім. Мен саудада лучше адамдарға тарқатып тастаған жағынан не істедім да, сода банкрот болып қалдық та, содан сауда жағынан жоқпын. Мен соны көрдім. Одан кейін мен кафелерде жасап көрдім да. Кафеде ол студент кезімде жасадым, официант болдым, неше түрлі жаңағы жұмыстарды жасап көрдім. Ондай нәрсе вообще менің маңайыма да жоламайтын көрдім да. Одан кейін вообще жоламадым. Одан кейін жаңағы сетевой маркетингте көрдім. Сетевой маркетинг енді как-то ол жерде маған бір несі ұнағаны, адамдарға жаңағы айтатын нәрсе айтасыз да, айтып адамды артыңызға ертесіз да. Сол жағын айтты, бірақ сауда жағына енді бірдеңе сату керек қой ол жерде. Сату жағына мен қатырмадым. Содан кейін сетевой маркетингте тастадым. Жоқ, сетевой маркетинг менікі емес екен деп ол жерден де кеттім. Одан кейін мен мынандай банк, жалпы жаңа дипломдарым бар, онда банкта немесе бір қызмет орындарында кәдімгідей таңертең барып кешке шығатын жұмыс орындары бар ғой, сондай жерде істеп көрейін бе екен деп едім. Ондай жерге вообще желанием жоқ менің да. Неге? Себебі ол бір жерге барасың, қамаласың, ештеңені көрмейсің, сол жерде кешке отырасың, шығасың. Ол маған вообще келмейді да, менің немде ше. Мен еркіндікті қалайтын адаммын да, маған ол вообще келмейді. Мен ондай жерге мүлдем жұмысқа барғым келмейді деп мен бармай қойдым. Одан кейін мен өзімді мұғалімдік жағынан тексеріп көрдім. Мен мұғалімдік жағынан тексерген кезде менде действительно енді мұғалімнен сатпайсың ғой, мұғалімдікте сатпайсың да. Мұғалімдікте енді оқушыларға үйретесің да. Ол жерде енді маған ұнады, оқушыларды тыңдата алдым, оқушылардың алдында өзімнің жаңағы көздеп келген мақсатыма жеткізе алдым. Мен оқушыларға сабақ беріп жүрген кезде оқушылардың бұрын соңды математикадан вообще түсінбеген нәрсесін мен келгеннен кейін түсінгенін оны да көрдім да. Өйткені мен біреуге бірдеңе жеткізетін болсам, барынша соны ол адам түсінгенше жеткізгім келеді да. Мен айтқаннан кейін ол адам сол нәрсе туралы уже конкретно түсіну керек та, менің мақсатым да. Мен содан кейін мектепте солай бір жыл ғана жасадым. Жаңағы біз ауысып көшіп қонатын қазақпыз ғой біз. Содан басқа қалаға көшіп кеткеннен кейін мен уже дальше ол мектептегі жұмысты жалғастыра алмадым да. Бір жағынан мен ол жерде жұмысы көп та, жаңағы жазатын БЖБ, ТЖБ деген нәрсесі ұнамады маған. Содан кейін мен мектепке уже дальше барғым келмеді. Содан мен интернет-маркетолог деген жаңа қазір оқып жатқан курс бар ғой, сол курста тоже осыны оқып жүрген кезінде мен өзімді бізде сайт жасауды үйретті. Мобилография деген сабақ бар, оны видео түсіруді үйретті. Одан кейін копирайтинг деген сабақ бар, жазуды, текст жазуды үйретті. Одан кейін тағы да не үйретті бізге? Сату сабағын үйретті деген сияқты. Осындай нәрсені үйреткен кезде мен осылардың ішінен өзімді неғып көрдім, тоже жаңағыдай өзімді тексеріп көрдім да. Мен сайт жасау несінде жалығып кетемін. Ана нәрсені бәрін бүйтіп қойып, одан кейін оған менің дизайным жетпейді да. Сосын жоқ, бұл менікі емес дедім. Одан кейін жаңа мобилография деген сабақ болды. Видеоға түсіріп, маған мынандай соткаға, видеоға бірдеңелер түсіріп, өзімді түсіріп, ондай жүре беруді тоже, оны өңдеп, әдемілеп, оған да тоже жаңағы адамға не керек? Фантазия керек да. Маған ондай фантазиям оған жетіспеді да. Ол да тоже менікі емес деген нәрсе келді. Сосын копирайтинг деген сабақ келді. Копирайтинг деген енді ол текст жазу екен да, текст. Яғни текст жазу арқылы өзіңнің оқырмандарыңа қызықты бір ақпараттар беру. Осы маған келеді екен деген нәрсеге болды да. Менде именно осы копирайтингке келген кезде что-то мынау менікі сияқты ғой деген нәрсе келді да. Сонда мен өзімнің жаңа Инстаграм парақшамды жазып отырып, мен шынымен де бір нәрсені аламдағыны, бір ойды аламын да, сол ойды басынан аяғына дейін жеткізу керекпін деп сондай мақсат қоямын да, и соны жеткізе аламын. И сөйтіп мен осы жерде мен осы копирайтинг деген нені маған келеді екен дедім. Содан бізде жаңағы куратормен сөйлесіп қалған кезінде куратор өстіп айтты, мен психологияны жақсы көретін едім, қайтсем екен деп едім. Сіз психологияңызды онда дамытып көріңіз деді. Міне психологияны дамытқаннан кейін шынымен де мен осы салада мен жалпы өзімді көрдім, маған
айту, бір нәрсені жеткізу, адамдардың көзін жеткізу, осылай жаңағы психологиялық не беру, жаңа адамға көмек беру, сондай нәрсе мен қолына келетін өзім сөйтіп жан жақтан зерттеп жүріп мен осы нәрсеге келдім. Яғни осы нәрсеге келгеннен кейін мен уже өз жолымды, өз немді тапқанымды уже өзіме де уже жаның жүрегің сезеді, уже өзіңнің салаңда жүргеніңді уже өзің жүрегің сезеді. Осы нәрседен кейін мен үнемі жаңағы үйде де тоже осындай нәрсені айналысып жатқаннан кейін күйеуім де тоже не істейді да, бұл жаңағы не қылмайды. Мысалы мен бұрын сетевой маркетингпен жүрген кезде көп соған кетіп қаламын ғой, сол кезде күйеуім айтатын, жақтырмайтын да, енді сен үйге көңіл бөлмей кеттің, сен өйтіп кеттің, сен бүйтіп кеттің деп. Ал енді мына жерде мен өзімнің сүйікті ісім болғаннан кейін мен осы нәрсені жаңағы ол жоқта жасаймын, и ол келгеннен кейін оған көңіл бөлемін да, уже менде уже как-то гармония пайда болды да. Өйткені мына жақтан адамдарға көмектескенім үшін мен өзім қатты қуанамын да, соны риза боламын да. Мен өз-өзіме бір жаңағы самооценкам да көбейіп жатыр. Шынымен де мен осы адамға көмектесе алғаным үшін өте қуаныштымын. Осы адамның жаңағы ризашылығын алғаным үшін қандай керемет деген секілді сондай бір ощущение пайда болады. И ол жерде естественно сізде жаңағы дофамин деген энергияңыз көбейеді. Көрдіңіз бе, гормон көбейеді. Осы гормоннан сіз уже үйдегілерге де тоже жақсы көңіл-күй сыйлай аласыз. Міне өсіп предназначение деген нәрсені осылайынан іздеңіз. Енді сізге де соны айтарым, өзіңіздің уақытыңызды жаңағы құр телефон қарап, құр жаңағы неше түрлі ақпараттарды іздеп, ақпараттарды іздеген кезде сіз өзіңізді былай зерттеңізші. Сіз үнемі не нәрсеге қарай бересіз? Үнемі сізге не нәрсені қараған ұнайды? Сіз өзіңізді қай салада дамытқыңыз келеді? Міне осы нәрсені сіз өзіңізге іздеңіз. Сонда сіз осы арқылы қандай салада уже сіз мүмкін осыған дейін киім тіккен жақсы көретін шығарсыз, мысалға да, айталық, сіз киім тіккен жақсы көретін шығарсыз, немесе тоқыма тоқыған жақсы көретін шығарсыз, немесе үйді бір күшті қылып тұрып жинаған жақсы көретін шығарсыз, и сіз содан жинағаннан рахат алатын шығарсыз. Міне осындай нәрсені осыған дейін сіз жасап келдіңіз ғой, сондай нәрсені сіз өзіңізден үңіліп тауып алыңыз. Егер таба алмасаңыз, мен қазір оған да тоже бір нені айтамын, табу жолын айтамын. Содан кейін тапқаннан кейін сіз соны жасаңыз. И соны жасап адамдарға ұсыныңыз. Сіз өзіңізге ғана қолданып қалмаңыз оны. Адамдарға ұсынған кезде, адамдар содан сіздің жасағаныңыз үшін неған кезде, сіздің жасағаныңыздан, так, не деп айтайын, бір проблемасын шешіп берсе, сіздің жасаған өніміңіз ол адамның бір проблемасын шешіп берсе, ондай болса, ол сізге ол рахат сыйлайды. Және сол нәрсені қайталай беретін болсаңыз, сізге ақша өзі-ақ келеді. Мен баяғыда осы бір неде осындай ой пайда болды да, өйткені мен ол жерде жаңағы бір 3 жігіттің керемет өнер көрсеткенін көрдім да. Бір какой-то бір мероприятияға барып қалдық, сол мероприятияда ол 3 жігіт енді кез келген адам жасай алмайтын нәрсені көрсетті да, өнер көрсетті. Сол кезде адамдар өздері еріксіз жаңағы кісілердің өнеріне тәнті болып тағын ақша берді. Көрдіңіз бе, ақша қалай келді? Адамдар ана жасағанны мынаны кез келген адам жасай алмайды ғой, не деген керемет деген секілді сондай бір несіне жаңағы бір өнерге тәнті болды. Содан кейін олар ақша берді. Міне көрдіңіз бе, ақша сіз егер де өзіңіздің жасай алғаныңыз адамдардың бір проблемасын шешсе, ақша өзі-ақ келеді. Сондықтан сіз ең бірінші өзіңіз ойлаңыз, мен қандай нәрсемен адамдардың проблемасын шеше аламын? Көрдіңіз бе, осы нәрсені ары қарай дамытатын болсаңыз, действительно сіз өзіңіздің өмір жолыңызды тауып аласыз. Сол өмір жолды тапқаннан кейін сіз өзіңізді дамыта аласыз. Сол жолда дамытып, сол жолдың бір эксперті бола аласыз. Көрдіңіз бе, уақытыңызды бекерге кетірмейсіз. Мен секілді уақытыңызды бекерге кетіріп алмаңыз. Мен талай уақытым жүріп, талай уақытты бекерге кетіріп алдым. Сондықтан мен қазір сіздерге конкретно не істеу керек екенін жолын бәрін айтып жатырмын. Менің айтқаным істейтін болсаңыздар, сіздер уақытты қысқартасыздар. Сіздерге уақыт қысқа болады дағын, сіз тез жетістікке жетуге болады, иә. Енді осы жаңа предназначение туралы айтам дедім ғой сізге. Осыны айтайын, мен жаңағы осы интернет-маркетолог деген курста Амина деген ханыммен кездесіп қалдым, танысып қалдым. Ол кісі мына MBTI деген тест жүргізеді екен. Осы тест арқылы мен сіздерге де кеңес беремін. Осы кісінің несін, парақшасын осы ненің астына қалдырып кетемін. Сол жерде сіздер де тоже өмірлік жаңағы тұлға ретінде дамитын адам, сіз қандай адамсыз, сол туралы
толық сізге не шығарып береді, тест шығарып береді. Өзінің тест сұрақтары бар, сол сұрақтарға сізге 9 бетті қағаз шығарып береді. Сол қағаздан сіз уже конкретно қай жеріңізде даму жағыңыздан қай жеріңіз минус болып жатыр, қай жеріңіз плюс болып жатыр, сіз жаңағы не істесеңіз сізде осы жағы жақсы дамиды, немесе сіз қай салада өзіңізді жақсы көрсете аласыз деген секілді барлығын подробно бәрін сөйтіп конкретно жазып береді. Бұл менен сіздерге көмек болсын деп айтып жатқаным, иә. Сондықтан ол кісінің несін осы жерге қалдырып кетемін. Сол жаңағы тесттен өтіңіздер. Ол тест бойынша біздің Қазақстанда пока қазақша ешкім жүргізіп жатқан жоқ. Тек қана осы Әмина ханым ғана бастап жатыр. Оны ол кісі арнайы барып оқып келіп, сөйтіп жасап жатыр. Бағасы да аса қымбат емес. Ол кісінің өзіне не істейтін болсаңыздар, Жазира ханымнан алдық дейтін болсаңыздар, ол кісіде міндетті түрде жеңілдік болатын болады. Сондықтан ханымдар, сіздерге енді бүгінгі айтып жатқан тақырыбым, яғни өзіңізді дамыту. Енді сіздерде уже, мен ойлаймын, конкретно көз алдыңызда картина пайда болды, иә. Мен сол картинаға жеткізе алдым деген ойдамын. Сіз осы картинада не көріп тұрсыз? Яғни қысқаша қорытындылайық. Сіз күйеуіңіздің алдында шынымен де бой ұсынған, сыйлы, құрметті, күйеуіңіз сіз үшін тау қопара алатындай нағыз қылықты, назды әйелсіз, иә, бола аласыз, Алла бұйырса. Екінші, сіз балаларыңызды, яғни қыз болсын, ұл болсын, болашақта сіз секілді қателеспейтіндей, сіз секілді жаңағы өмірде опа жеп қалмайтындай, қателеспейтіндей жақсы бала тәрбиелей аласыз. Сіз сондай қателіктерді жібермей, жақсы бала тәрбиелей алатын боласыз. Және өзіңізді дамытасыз. Яғни, сіз өзіңіз дамығаннан кейін, сізде өзіңіздің өмірлік стиліңіз болады. Өмірлік өз орныңыз болады. Өмірде өз орныңызды таба алғаннан кейін, сіз басқаға сізден үйренетіндей тұлға болып дамисыз. Көрдіңіз бе, ханымдар? Яғни, бүгінгі біздің 3-ші күніміз міне осындай әдемі, сондай жаңағы қылықты, назды және өмірде өзінің орнын таба алған әдемі келіншек болып шықтыңыз деп есептейге. Ал енді сіздермен осылай 3 күн жаңағы керемет сабақ өткізгеніме өзімде өте қатты қуаныштымын. Сіздерге көмегім тиіп жатқанына да қуаныштымын. Жаңағы осы айтып жатқан барлығы сіздерге шынымен де көмек болады деген ойдамын. Алла бұйырса, енді осы жаңағы неге байланысты сұрақтарыңыз болып жатса, тағы да прямой эфир